Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Бүгін біз сіздерді ерекше бір кейіпкерімізбен таныстырғымыз келеді. Міне, дәл осы мен айдап келе жатқан велосипедпен мынадай қара суықта қыздарым жаурап қалмасын деп күймеге салып оны велосипедке жалғап күніне 3 мәрте мектепке тасып жүр. Тіпті арасында жұмысқа 2 рет осымен барып қайтады екен. Амал бар ма? Өмір осылай. Иә, әлеуметтік желідегі тараған бұл әсерлі бейне жазба көпшіліктің жүрегін елжіретті. Әрине, кез келген атана балам оқысын, сабақтан қалмасын, ел қатарлы болсын деп уайымдайтыны анық. Мектеп пен үйдің арасы алыс болғандықтан үш дөңгелекті велосипедті тапсырыспен алдырыпты. Осы бірінші осы велосипедті іздегенімде, мен үш аяқты велосипедті іздедім, бірден Инстаграм неден интернеттен таптым. Сөйтіп барып бірінші көрдім, маған ұнады. Баяғыда өзіміздің қазақ қыздары да атта шапқан сондай батыр аналарымыз да бар. Мысалы, оларға қарағанда велосипед жеңілірек қой. Енді велосипедтің өзіне тоқталайықшы, қымбатты көрермен. Жалпы бұл үш дөңгелекті, ішінде орындығы жиналады. Көрсете кетейік. Оппа. Мінекей. Бұнда, яғни артына жүк салса да болады, сүмкелерді салса болады. Және де қайттан жинап адамдарды да отырғызуға да болады. Мінекей. Алдына да басқа да керекті құрал жабдықтар салса болады. Кейде арасында көршілердің балаларында осы велосипедпен бірге отырғызып алып кетеді екен. Міне қызық. Елмира ханым, енді осындай үш дөңгелекті велосипедпен қыздарыңызды мектепке апару ой қайдан келді жалпы? Осы жерге жаңадан көшіп келгенде мектепті көрдім, барып қарап танысып алыс болғандықтан алдағы уақытта осыны бірден ойладым. Маған үш аяқты велосипед керек, балаларды алып барып келгенге деп. Жаяу барам ба? Жаяу барсам кешігіп қалатын сияқты болып көріндім. Одан кейін таксиге күнделікті ақша кетеді, соны өзім үнемдеу үшін осы велосипедті оданша үнемдеп алайын деп велосипедті алып, жаз айында бірінші ойын сауық нелеріне далада ойнап, әрі бері алып жүру үшін алдым. Қазір енді Құдайға шүкір қыстың кезінде де рахатын көріп жатыр. Енді қазір қыздарыңызға сұрайықшы, іші жылы ма екенін сұрап көрейік. Қыздар қалайсыздар, іші жылы ма? Жаурамай тоңбайсыздар ма? Көп балалы ананың негізгі мамандығы аспаз, бірақ қазір ол шаштараз болып жұмыс істейді. Қазір бірақ осы жұмысым маған көбірек ұнайды. Көбірек қолайлы, өзіме балаларға арнайтын уақытым бар арасында. Сондай әрі бері алып жүргенге қолайлы осы жұмысым. Ақжаулықты ананың болашаққа құрған жоспары аз емес, еңбек етіп баспаналы болсам дейді. Себебі, Эльмира Егеубаеваның пәтер жалдап тұрғанына бір шама уақыт болыпты.